Мексика мен арадағы шекара жабылған күнде де ақштағы нашақорлық пен заңсыз көш-қон мәселесі шешіле қоймас. Президент Клаудия Шейнбаум жаңа сайланған Дональд Трамппен телефон арқылы сөйлесіп, алдағы уақытта миграция мәселесін бірлесе реттеуге келіскендерін хабарлады. Миграция мен естірткі трафигінен бұрын Мексиканы кедендік салыққа қатысты мәселе алаңдатып отыр. Трамп 20 қаңтар күні инаугурация өте салысымен бірден тиісті құжаттарға қол қойып, Канада және Мексика Мексикадан келетін тауарларға бажды 25%-ға дейін өсіретіндігін хабарлаған еді. Ал Клаудия Шейнбаум бұл тарифқа қарсылығын білдірді. Себебі бұл шара Американың экономикасын құлдырататынын айтты. Мұндайда Мексика тарапы да қарап қалмай ақштан әкелінетін заттарға баж салығын көтермек екен. Канаданың премьер-министрі де Американың ішкі проблемасын көршілерден көрмеу керек деп отыр. Ал баж салығының қымбаттауы алдымен америкалықтардың қалтасын қағады. Сондықтан кеш болмай тұрғанда Трамп бұл райынан қайтып ортақ мәмілеге келу керек дейді сарапшылар.